Түсірсін қазір. Иә, ал. Алматыдан почему-то өткізеді бері қарай инструменттерді. Бірақ мына жақта өткізбей. Не, в чем проблема, СКАТ? Почему постоянно такая проблема? Құдай, өзіміздің ұлттық аспапты өткізбейді, ол жерде металл да жоқ қой. Ағаш, шек, жеп жеңіл аспап, білмеймін, ол миллиондаған ақша тұрады. Жоқ, Ал неге енді мен багажда түсінбеймін. сыйса- Бір авиакомпаниямен ұшып жатырмыз, иә, СКАТпен. Алматыдан Атырауға ұшып келдік осы немен, рейспен да. Бізді өткізді ол жақта. Неге мына жақтан бізді ана жаққа өткізіп жатыр, Алматыға қарай? Это сонда кімнің кінәсі бұл? Енді Кто сол за это аспаптар отвечает? үшін қазір рейстен полный бізді снимать етіп жатыр ал. А неге біз страдать ету керекпіз? Бір адамның принципиально біздің немізді таптап тұр да, біздің ана құқығымызды. На принцип пошла она, на принцип пошла, теперь не хотят нас это, самолетке пропускать. Өткізбей тұр ғой енді соны Өткізбей ғой. Тұр ғой домбырамен, аспаппен. Дәулет, кім тұр ана жақта? Негізі билік басына біз осы сұраймыз, шешу керек мынау ұлттық аспаптарымызды. Так, түсірші мынаны. Қорлауға Түсірші. болмайды. Міне. Мына кукулені өткізді. Здесь струны, здесь струны, металл. А вот біздің қазақтың аспабында струны жоқ. Бізде домбыра, қобызда қыл ол жерде. И мягкий не дейтін еді ананы? Мынаны неге өткізеді? Оның А құрамында почему металл бар. Металл бар бұда. Иә. Бұның ал несі бар, струнасы бар, металл. А почему домбыраны өткізбейді? Позовите ее. Фото, Жоқ, мынау қайдағы жоқ. Гавайдың инструменті. Америкадан келген инструмент мысалы. Не, сонда мына, сонда біздің ұлттық немізді таптап тұр ғой мынау деген бір адам келіп алып. Телевидениеға дейін апару керек бұның бәрін. Конечно. Жоқ, бағана кісі жауап берсін да бізге. Қайда А екен? почему она убежала? Подойдите сюда. Ерғали. Я понимаю. Просто надо. Жоқ, мына көрсету керекпін ғой мен аны. Айқайлаймыз, айқайламаса шешілмейді мәселе. А бізде тек қана айқаймен шешілу керек мәселенің бәрі. Почему мынандай шум көтеру керек біздің инструмент үшін? Где представитель этого СКАТ? Как зовут? Девушка, вас как зовут? Жоқ, құттай тұрамыз, чисто. Вас, извините, а вас как зовут? Тоқташы, мына жігіт, тұра тұрыңызшы бір минут. Отвечайте на вопрос, ответьте, пожалуйста. Вот здесь металл, здесь шесть струн, здесь железо есть, металл есть. А почему там же вообще нет уже? Дайте вторую вашу. Где у вас? Вам вы же такого даже шанса не дали. Я же сказал 55 метров. Я вам вашего. Я не знаю. На 5 сантиметров больше. Алмату, я про Алмату не знаю. Почему? Тогда давайте отправьте главного.